Абай Құнанбайұлы. Ерекше естен кетпес қызық қайда, жолығатын қыз қайда, терең сайда, сұлулығын қояйын мінез артық, ақ көңіл, ақ пейілді, тілі майда. Бұл өмірдің қызығы махаббатпен, көрге кірсең үлгілі жақсы атақпен, арттағыға ісің мен сөзің қалса, өлсең де өлмегенмен боласың тең. Жүректен ізі кетпес қызық көрсек, жақсылықты аямай жұртқа бөлсек, жақынның да, жардың да, асықтың да, бәрінің де қызығын көріп білсек.